Сәлеметсіздер ме, балалар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы: «Оның қалауын білемін». Мақсаты: арманыңды, тілегіңді жазып үйренесің. Жаңа сөздерді үйренейік. Арман – мечта, қалау – желание, болу – быть, саяхаттау – путешествовать. Әр оқушының қалауы не екенін анықта. Сенің арманың қандай? Өз арманыңмен салыстыр. Ұшаққа мінгім келеді, саяхаттағым келеді, ғаламшарларда болғым келеді, шет мемлекеттерді көргім келеді, ғарыш айлағына барғым келеді, зымыранды көргім келеді, телескоп алғым келеді, жұлдыздарды көргім келеді. Үлгі бойынша өз арманың туралы жаз. Менің арманым: мен өскенде ұшқыш болғым келеді. Ұшқыш болсам, мен ата-анамды қыдыртамын. Мен математиканы, суретті, шет тілдерін терең оқығым келеді. Өз мамандығымды жақсы меңгеру үшін бұл пәндер өте қажет. Жаңа сөздерді жатта, өз арманың туралы баянда. Сау болыңыздар!